Облыста 148 студент 200, ал 40 студент 100 000 тенгеге еленді. Бұл облыс әкімінің стипендиясы, оған оқу үлгерімі жақсы, белсенді жастар іріктелді. Әрі әлеуметтік жағынан осал топтағы отбасында тәрбиеленіп жатқан студенттер де қаржылай көмек алды. Шара басталу уақытын күттірмеді. Облыс әкімі қатысқан отырыста оқу орын басшылары, зиялы қауым өкілдерімен үміткерлер ішінен іріктеліп алынған студенттер бой көрсетті. Шараның өткізілуі екі бөлімге бөлінген. Алғашқысында облыстық кәсіпкерлер басқармасының басшысы мен аудан әкімдері баяндама оқыса, екінші бөлімінде облыс әкімі қазіргі таңда жастарға көрсетіліп жатқан қолдау туралы айтып берді. Әлеуметтік проблемалардың ішіндегі тұрғын мәселесін шешу, оның бәрі де айтып отырмыз ғой. Қазіргі таңда өзіміздің көзқарасымыздан бастап қолданатын тәсілдерді түбегейлі қазіргі заманның талабына сай өзгертуді талап етеді. Енді осы бір жағында бір жағынан мемлекет органының қызметкері ретінде, бірақ екінші жағынан осы қоғамның мүшесі ретінде біздер әрине осы мәселенің шешу үшін тек билік тарапынан емес жалпы қоғамның өзінің қолдағанын тілейміз. Ұтымды инвестицияның бірі себебі оның нәтижесін біз бүгін емес, ертең көре бастаймыз. Бірақ ол мемлекетіміздің өзінің болашағы. Ал биыл тағайындалған стипендия әдеттегідей белсенді жақсы оқитын жастарға бөлінді. Арасында әлеуметтік осал топтағы студенттер бар. Қазіргі таңда Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінің экономика және құқық факультетінің қаржы мамандығы бойынша 3-ші курс студентімін. Биылғы жылдың облыс әкімінің атаулы стипендиясының иегері атандым. Қуанышымда шек жоқ, себебі біз университетте ақылы түрде оқып жатқасын, бұл стипендия бізге үлкен көмек болды. Осындай мүмкіндік беріп жатқан облыс әкімдігіне үлкен рахметімді айтамын. Облыс әкімі стипендиясына құжаттар биыл мамыр айының ортасына дейін қабылданған. Стипендия алуға үміткер ретінде 251 студент құжат тапсырыпты. Дегенмен іріктеліп алынғаны 188 студент. Оның ішіндегі жоғарғы оқу орындарында оқитын 148-іне 200 мың теңгеден, ал кәсіби техникалық білім беру мекемелерінің 40 студентіне 100 мың теңгеден табыс етілді. Амангелді Атабайұлы, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.